сәлем, микрофонды арнайы алып келдім саған. Үнемі сендер кадрда боласыңдар, бірақ та көрермендер сендермен таныс емес. Жақынырақ таныстырайыншы. Жанәлі және Жайық. Жайық, жасың нешеде? Қанша жыл болды? Музыкамен айналысың? Жасым 21-де, 5 жасынан бастап дайындалып жүрмін. 5 жасыңнан? Иә. 21-де 5 жас, 16 жыл. Шаршаған жоқсың ба? Жоқ. Өзіңе ұнай ма? Иә. Бос уақытта немен айналысасың? Яғни бұл әйел бақытына келіп 1 сағат 40 минут отырудан басқа негізгі жұмысың бар шығар? Жоқ, бос уақытта былай музыка жазамын. Былай сол музыкамен ғана айналысамын. Жақсы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз отандық өнімдер. Қазір сенен сұрайын деп отқаным. Үстіңдегі костюмді көрсете қоясың ба маған? Қашан алдың? Это бір жылдай болып қалды осы костюм алғаныма. Бір жылдай болды. Тұрасың ғой деймін. Бір жылдай болды. Міне мына жерде қай жақтың өнімі екені көрініп тұр. 48-ші размер, 6-ші бой, түсі 16-19, қою жасыл түсті, өндірген мемлекет Түркия. Дұрыс па? Yeah. Бір жылдай болды, иә? Қанша теңге қалдың? 20 мың ба, сондай. 20 мың теңгесіне. Сапасына көңілің тола ма? Иә. Енді өзіме ұнайды. Өзіңе ұнайды, құйып қойғанда, иә? Ешеңгені қысқартқан жоқсың. Сапасы да, тігісі де бәрі ұнайды, иә? Иә. Бір айналсам болады, көрермендерге көрсетсем. Мәселе бұл жерде менің ойымша ешқандай да жарнамада емес. Рахмет, Жай. Жалпы отандық өнімімен мақтана алатын елдердің ішінде ТМД бойынша әзірге тек біздің ел ғана алғашқы ондықта. Көңіл қуантарлық жайт солай емес пе? Жыл сайын елімізде 30-дан астам жаңа бренд жарыққа шығады десек, соның тең жартысы жарты жыл ішінде сұранысқа ие тауарға айналады екен. Қайырлы күн, құрметті көрермен, ұлттық өнімнің артықшылықтары мен біз білмейтін қырлары бүгінгі эфирде талқыланады. Бүгінгі бағдарламада тауарды ұлттық брендке айналдырудың ең оңай жолы қандай? Танымал отандық өндірушілер өз жетістіктерінің құпиясымен бөлісер ме екен? Алда білетін боласыздар. Сондай-ақ өз ісін дөңгелетуді ойға алған көрерменге бүгінгі эфир тегін семинар болмақ. Бизнес бастаудың қадамдары мен табыс табудың жолдары жайлы тікелей эфирге хабарласып сұрасаңыз болады. Құрметті көрермен, тікелей эфирдеміз. Менің жанымда қазір Гүлшат Нүкембайқызы. Хош келдіңіз. 55 жаста, 2 баланың анасы, Алтын Адам костюмдер және аяқ киімдер фабрикасының Астана филиалының өкілі. Хош келдіңіз ортамызға. Біз дайынбыз көруге, сіз дайынсыз ба? Дайын. Жігіттер дайын ба? Дайын. Онда қанеке, мына жерде сіз белгі беріңіз, біздің модельдер шығып өнімді көрсетсін. Ал енді отандық өнімді жарнамалауға менің жігіт қыздарым студияға келулеріңізді сұраймын. Жайық, қанеке. Қандай керемет. Сізде де сол киім. Онда мен сәл әрірек тұрайын. Мен де сіздердің киімдеріңіз емес. Ал таныстырыңыз бізге. Мен Байбосынова Гүлшат. Өзіңіз емес, мына киімді таныстырыңыз енді. Мынау Алтын Адам фабрикасының отандық өнім, қазақстандық. Алға бір екі қадам шықсаңыз. Бірінші қыздар, қыз шықсын. Міне, мына бойжеткеннің үстіндегі көйлегі, юбка костюміміз. Айнала қойсам, сахна деп есептесек. Виктория Секресінді көрсетілім болып жатыр. Өте сәнді, сапасы матамыздың өте мұқты, сапасына жауап бере алам, 80% жұн бұл жерде. Жастарға да, кешке де, қызмет бабында да әбден кейіп баруға болады. Енді кешке бола қоймас, бірақ та офисті күлгідегі, кеңсел күлгідегі кейім, дұрыс па? Шешіңізші, сөйтіңіз аз, бұлай сұрқты кейміңіз, шешіңіз, көрсетіңіз көрімендерге. Көрсін сапасы демекші құрметті көрмен біз көп жағдайда. Неге мән береміз? Ахеріңіз, бұлай қаратай. Көп жағдайда тігістеріне мән береміз. Мен мынаған жауып қойын, сызылып кетпесіне. Міне, тігіске мән беретініз ол бір. Камера маған жақындаса, мен мына тігістеріне дейін көрсетем деп отырмын. Өте ірі ғып көрсетсек,
мынау әрбір майда тігістердің бәрін көрсетсек, қалай тігілгеніне дейін, және де көп жағдайда мынау етегіне ішкі астары шығып тұрады. Байқасаңыздар, бұл жерде симметрия болу керек. Міне, 5 сантиметр. Әрқайсысы. Қазір көреміз, ортасына дейін бұл өзгере ма, өзгермей ма? Міне. Шамамен сәл қисықтау екен байқап тұрмын, әлде мен қателесем ба? Сәл, енді көрермендердің де қарап отыр ғой бізді, міне. Тағы да. Енді қыздың көзі қызылда демекші, біз үнемі киім сатып алғанда міндетті түрде астарына қараймыз, тігісіне қараймыз, сапасына қараймыз, шығып тұрған жібі жоқ пекен басқасы тағысын тағы. Сапалына өте сапалы, қарап отырсақ. Рахмет. Енді бағасына келеміз. Бірден бізді қызықтыратын бағасы ғой. Әрине. Біз мына өзіміздің отанда өндірілген өнім болғандықтан, біз бағасы өте қолжетімді. Мысалы, жақынырақ алға қарай шығып тұрыңыз, көрсін. Осы костюмнің бағасы не болғаны 27 мың теңге. Арзанды емес, қымбатты емес. Былайша айтқанда 27 мың теңгеге кеңселік етекпен бірге осындай костюмді сатып ала алады. Бірге ғой 27 мың теңге? Бірге. Бір айналсаңыз болады көрермендерге көрсету үшін. Құйып қойғандай қараңыздар, түймесіне дейін бәрі әдемі. Рахмет. Ал екінші жігіт, ортаға шығыңыз. Келесі жігітіміздің үстіндегі костюм. Биылғы жылда өте сәнді, мынандай сәнқой жігіттер осындай екі бортты костюмге өте ықылас білдіріп жатыр. Заманға сай, заманның талабына сай. Ішкі жағын көрсетіңіз. Ішкі жағын көрсетейік, мінекейіңіздер, мен де көрсетейін. Ешқандай бөтен шығып тұрған деп жоқ. Осы декалдары қалай екен? Көп жағдайда осы келмей жатады деп айтады. Менен соған тоқталайын. Маған келген кісілер, ер азаматтар, киіп көреді де айтады, міні менің костюмім. Құйып қойғанда, міні. Себебі бұл ойластырылған біздің қазақтың барлығы кем жауырынды ғой. Бәрекелді. Кем жауырынды, жауырыны қақпақта, иыққа қонғанда тұра қалады. Иық әдемі тұрғасын, мына жаға кері тартылмайды. Керемет. Әдемі қонады. Міне, қараңызда құрметті көрме. Шында да қазіргі кезгелген канали, Бриони дейміз ба, енді біздің жігіттердің алып жүрген итальян маркаларынан ешқандай да кемшілік байқап тұрған жоқ. Жоқ. Бұл костюмді көбіне мына бізден елшілікте, шет мемлекеттерге жол сапармен шығып кеткен кісілер міндетті түрде келіп алады. Мені өте қуантады, сол өте қуантады. Айтады, мен ұялмай киіп барамын барған жеріме деп. Ол рас. Қанша? Осы костюм шалбары менің 32 мың теңге. 32 мың теңге? Теңге, иә. Қандай керемет, менің ойымша, құрметті көрермендер, мінекей әсіресе жастарға арналған осы бір костюм шалбардың үлгісі 32 мың теңге тұрады. Сапасы жақсы. Ең соңғы жігітті ортаға шақырсақ, өйткені бұл костюм шалбарды көріп тұрмыз біз, ал осыған тоқталайық. Қазақтың шапанына ұқсайды екен, оюланған. Иә, түсінікті болып тұр. Мына біздің ұлттық колоритке келетін, бірақ жаңаша үлгіде. Тура шапан сияқты кең емес, сәнді жастарға арналдырып, жартылай классика, жартылай кішкене болып тігілген. Одан элементтерін көрсек, қатты оюдың барлығы. Өздеріңіз де жасайды ғой? Өзіміз де жасайды, бәрі өзіміз де жасалынады. Көшеге де көктем күзде, көшеге де киюге келеді. Қанша тұрады? Мынау костюміміз тұрады 40 мың теңге. Бірге? Бірге. Құрметті көрермен, құрметті қыз жігіттер, құрметті біздің ер азаматтар, егер де сіздер сәнді киінгілеріңіз келсе, біз бұл жерде ешқандай да жарнама істеп тұрған жоқпыз. Отандық өнімнің қолжетімді екені ол бір бөлек әңгіме. Сапасына келетін болсақ, ешқандай да жаңа ғана айта кеттім, итальяндық брендтерден қалмайды, қалыспайды. Сондықтан бұл костюм мысалы 40 мың теңге тұрады. Рахмет. Алтын адам компаниясы, сіздердің заводтарыңыз осы? Оңтүстік Қазақстан облысы, Сайрам ауданы. Сайрам ауданында орналасқан. Өте қуантады өзіміздің қазақтың азаматшасы. Ол кісі жол сапарда, сол себепті. Дұғай сәлем. Басшыңызға дұғай сәлем. Ал қыздар, мінекей, жұмысқа әдемі түсті тудың түсіндей киім іздеп жүрсеңіздер, менің ойымша мынау бір құйып қойған сияқты.
Жалпы 2016 жылы жүргізген соңғы сараптама еліміздегі әрбір 10-ші тұрғынның отандық тігін фабрикасынан шыққан киімге тапсырыс беретіні анықталды. Біз қазір жарнамаға үземіз. Жарнамада кейін осы студиямызда әлі талай қызық болады. Алыстамаңыздар. Мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі әлем нарығында өндіруші елге айналу. Ол үшін әрбір адам Қазақстанда жасалған тауарларды тұтынуы қажет. Бұл ұстанымнан ұтпасаңыз, ұтылмайтыныңыз белгілі. Әзірге Қазақстан тауар экспорттаушы елдер арасында 43-ші орында тұр. Өткен жылы елімізде импорт 36%-ға өссе, экспорт өнімі 63%-ға жеткен. Қазақстандағы экспорт көлемі ішкі жалпы өнімнің шамамен 40%-ын құрайды. Мына дүкендегі әмиянның Қытайдың әмиянынан қай жері кем? Егер жаппай тұтынсақ, сапасы жағынан басып озатыны анық. Халықтың несі өте жақсы келіп көріп, қызықтап, сатып алуы өте көп, өте жақсы әсерлі кірген адамдар өте таң қалып, бұл өте ғажап нәрсе екен деп қайтадан бір алған адам, екінші адам дертке бөстіп қазір ешқандай жарнама жасамасақ та, екі айдың жүзі болса да қазір енді өте қанағатты жақсы болып жатыр саудамыз. Тауар көңіліңізден шығады ма? Сәлеметсіз бе? Иә, тауар көңілімнен шығады. Қазақи нақышта жасалған тауарлар шетелдің тауарларынан айырмашылығы қандай? Шетелдің тауарларынан бұның көзі деп қояды ғой енді. Тер жағын, былғар жағынан күшті екен. Сатылуы да тамаша болады деп ойлаймын енді. Ал бағасы қалта көтереді ме? Бағасы қалта көтерерліктей көзге бірден түсіп отыр. Себебі шетел заттарымен салыстыратын болсақ, бағасы өте төмен. Әрине айтылады ғой, сынсыз мен түзелмейді, халық айтады кейбірі, уа, мынандай болса, андай болса, мына жер сондай, біз ондайларды жақсы қабылдаймыз өйткені. Соны білген арқылы біз тұтынушының нені қалайтынын біліп отырамыз ғой. Дүкен үшін бір сағат асықпай араладық. Осы уақыт аралығында адам қарасы үзілмеді. Тауарларды қолмен ұстап, көзбен шолып көрдік. Сапасы да, бағасы да, қызмет көрсету сервисі де көңілден шықты. Елімізді сөзбен емес, нақты іспен қолдайық іздеген адамға Қазақстанда барлық тауарлар өндіріледі. Тек ізденіс пен құлшыныс қажет. Бір жеңінен қол, бір жағада бас шығарып, еліміздің экспорттық әлеуетін көтеру өз қолымызда. Қазақстандық өнімдер біздің бүгінгі тақырыбымыз. Ал енді құрметті көрермен, өз ойыңызбен бөлісемін десеңіз, біздің байланыс телефонымыз экранда, хабарласуларыңызға болады. 55-31-80, 55-31-81. Сонымен қатар сіздерге қойылар сұрағымыз да бар. Ұмытпаңыздар, біздің сұрағымыз: қазақстандық өнімді пайдаланасыз ба? Иә, кейбіреуін. Жоқ, пайдаланып көрмеппін, болмаса тек бағасы арзандарын ғана пайдаланам. Ал соңғы жауап: тұтыну ойымда бар, әлі шешпедім. vote.kstrk.kz сайтына өтіңіз, ұнаған жауапты баса қойыңыз. Ал енді соңғы жауапқа байланысты, егер әлі де ойланып жүрсеңіздер, іске сәт, ойланудың тоқ қажеті жоқ. Бүгінгі студия барысында біз біраз қазақстандық өнімді шығарып жүрген жандармен таныстырамыз. Гүлшат ханым ортада жаңа көрсетті, әдемі дүниелермен таныстырды. Мен сұрап отырмын ғой енді. Қараңыздаршы, мен мысалы Астана қаласында тұрамын. Ал зауыт, мысалы, фабрика болса оңтүстік Қазақстан облысында. Енді мен қалай тапсырыс беремін? Ол тапсырыс мені біреу өлшеу керек, матасын таңдауым керек деген сияқты. Қалай істей аламыз? Ол жағдайда фабрикадан маталардың топтамасын мен алып кеп, сізбен байланысам. Сіз матаны таңдайсыз. Содан кейін жаңағы сіздің өлшем және бітім өлшемдеріңізді мен алып, мен өзім барамын жиі.
сол жерде тапсырысты беремін, содан өзім алып келемін. Шыны керек қоя, кішкене қиындау сияқты, иә? Қиындау. Ол жақсы, сіз қазір ол, мен мүмкін, енді жеке дара қарап отқан шығарсыз, Ләйлә тапсырыс бергендіктен де, бірақ та басқа да Астана қаласында толық келіншектер болуы мүмкін. Көкшетаудан мысалы сіздердің лекалдарыңыз болмаса, сіздердің өшімдеріңіз келмеуі мүмкін. Сонда жағдайда қалай шешеміз? Иә, ол сұраққа да жауап берейін. Иә. Сол себепті мен елдің ұсынысының барлығын ескеріп отырамын. Сол себепті барған жағдайда мен міндетті түрде матасы осындай болсын, осындай толық кісілерге, осылай-осылай деп мен жалпылама түсіндіресіз. Өзіңізбен бірге сонда матасын алып жүресіз бе, мысалы, қазір жоқ па? Қазір жоқ, фабрикадан алып, міне осы кісілер даже маған былай не беріп кетеді. Маған мұншама түстес, осыншама размер, осындай ұзындық деп. Сол бойынша мен о жаққа ұсыныс тастайып, біз енді... Қанша уақытта тігіледі жеке мысалы тапсырыс? Жеке тапсырылыс мысалы бір жетінің ішінде тігіледі. Былай істейік онда, иә, құрметті көрермендер, сөзден іске көшейік. Біз әйел бақытының барлық ұжымы, сіз матаңызбен қанша күнде қайтып келе аласыз бізге? 7-10 күннен сіз ұжым болып жатсаңыз. Тұра тұрыңыз. Матаңызбен қашан келесіз бізге? 10 күннен кейін бірақ келесіз бе? Жоқ, матаны барып алып, ан жақтан алып келуге, ол жаққа, иә, көрсетуге. Мен даже телефон арқылы да жіберіп хабарласа аламыз. А бір кісілер телефонды қанағат тұтпайды да, мен қолыммен ұстап көруім керек. Ондай жағдайда әкелуге тура келеді. Менің ойымша дәл осы тұста бір менеджментті дұрыс ойластырсаңыздар екен. Яғни сізде бүгін эфирге келерден бұрын сіздің қолыңызда матаның түр түрі болу керек еді. Сол кезде біз сізге қазір менің айтайын деп отырған мақсатым мынау еді. Әйел бақыты ұжымы мысалы жайықтың ана түрік костюмін шешеміз біз. Жаңа әліге біз қазақтың костюмін кидіреміз. Сондықтан бүкіл әйел бақыты ұжымын мен 2 аптадан кейін, 3 аптадан кейін дәл осы жерге шығарып, бәрімізге құйып қойғандай көрсетсек, міне бұл сіздің жеңгеніңіз, біздің жеңісіміз болар еді. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Келістік, онда солай істейміз, құрметті көрермен. Бір 3 аптадан кейін біз осы тақырыпқа қайта оралып, сіздерден міндетті түрде бәріне құйып қойғандай киімдерді дефиле жасасақ мында. Бола ма? Жақсы. Келістік. Болады. Уәде бердіңіз, байқаңыз енді. Көрермен тыңдап отырмыз, сұрағыңыз Гүлшат ханымға екен. Ау, айта қойыңыз, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Иә, қайырлы күн. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе, Зейна ханым? Және Күлшат ханым, мына отандық өнімдеріңіз құтты болсын, ұзағынан болсын. Бұндай отандық өнімдер шығарылып магазиндерге түсіп жатса, барлығымыз іздеп жүріп алар едік өзі. Дұрыс. Әсіресе жаңағы костюмдер өте құйып қойғандай. Иә, рас, әдемі. Сырыс емес, жастар өздері алар еді. Топ-топтап, енді шағын-шағын тігіп алып келсе. Олыңыз да дұрыс. Бұрынбағаны біздің үлкен адамдарға осы солпылдаған шапаннан басқа ештеңе жоқ, киіп шығайын десе жаңағы үшінші жігіттің несі ұнады. Иә, мен қайта шығарайыншы сол үшінші жігітті. Көпке ұнап отырған сол костюм шалбар мысалы 40 000 теңге тұрады. 40 000 теңге тұрады. Жастар емес, 40 000 былай қарай, үлкен адамдарға да керек. Иә, дұрыс айтасыз. Үлкен аталарымызға. Иә. Соны іздейміз, осы таба алмаймыз. Мен мысалы өзімнің шалыма кигізейін десем. Дұрыс, өте дұрыс. Орынды сіздің айтып отырған сыныңыз. Қай қаладан хабарласып отырсыз? Магазин ашылса, Астанадан. Астанада. Сол магазинге тапсырыста беріп кетер едік мысалы. Астанада қайдан табамыз? Өлшейтін кісі тұрса, әр жерден өлшеміз де, несін бәрін алып кетер едік мысалы. Дұрыс. Сізге заказ беріледі ана жақта. Сосын сол заказбен тігіп беріп жіберуші едіңіз. Өте дұрыс айтасыз, өйткені жаңа ғана менің айтып отырған ұсынысым сол ғой. Яғни маталарды өзіңізбен ала келгенде осы жерде мысалы бір кемі 20 адам тапсырыс берер еді қазір, жеке тапсырыс берер еді. Ештеңе етпейді, Астана қаласында қай жерден алуға болады? Апа, сұрағыңызға рахмет. Астана қаласы бойынша дәл қазіргі таңда бізде Евразия сауда орталығында, бірінші Евразия 175-ші бутикте сатылып жатыр. Жаңағы сізге ұнаған оюлы костюміңіз, сүртігіңіз қазір бар сол бутикте. Жақсы. Рахмет. Ал құрметті көрермен, жалпы мынау люссо
ның Люсоның өте бір сапалы жиһаздарының үстінде қарап отырсаңыздар, көзің жауын алатын мынадай жасықтарды байқаған шығарсыздар. Жалпы студиямызға көрік сыйлаған бұл өнімнің қанша тұратынын білесіз бе? Біз шамалап көрейік әрине. Қанша тұрады деп ойлайсыз, Күшітхан? Үйде бар ма осындай жастық? Жастық үйде бар. Иә, қанша әрине тұрады деп ойлайсыз? Бұл жастық енді бір 10-12 мың тұратын шығар. Қанша? 10-12 мың. Себебі мен жаңа ұстап көрдім кірерден бұрын. Өте прям тамаша, жанға жайлы, қолмен ұстағанда қайтып орнына келіп жатыр. Қайтып орнына келеді. А Гүлшат ханымның айтуынша, бұл жастықтар шамамен 12 мың теңге тұрады, иә? 10-12. Ал біз қазір бұл жастықтың шын мәнінде қанша тұратынын осы жастықты өндіріп жүрген Әсел Кәсімбекқызынан сұраймыз. Астана қаласының тумасы, жас отау, көпші, көрпеше және де басқа да төсек тыстарын жасайды екен. Әсел ханым, келіңіз. Қатып кетті біздің Люсоның мебельдеріне. Қош келдіңіз. Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Қанша теңге тұрады? Содан басайықшы. Мынау жастық 8,5 мыңнан. Ләйлә ханым, шамалы ғана 2 мыңға. Шамамен 3-4 мың теңгеге қателестік, енді сіздікі арзандау болып шықты. Ішінде не? Не мақта? Мақта ма? Жоқ, мұнда мақта емес, мұнда бамбук. Бамбукты жуға болады, ол мақта сияқты отырмайды. Аллергия. Аллергия болдырмайды. Иә, болдырмайды. Сол. Сосын мынау тыстарын шешіп жуға болады. Мынау мата. Мынаны қалай шешеді? Мында замок бар қазір. Мінекей. Тысын шешіп, жуып, ол жаңадан әдемі. Жастық дайын жастық қой, былайша айтқанда. Сіздер тек қана тысын тігесіздер, иә? Иә. Синтепонда болады, жаңағыдай жүннен болады. Жүннен, иә, болады. Мақтадан көп істейді. 8,5 мың теңге осы, иә? Былайша айтқанда, қанша есе қосасыздар үстіне? Үстіне? Мынаған кететін шығын қанша, мысалы мына жерде пушмата? Жұмысмен, иә? Жұмысмен, иә. Шамамен таза өзің. Шамамен 6,5 мың теңге солай болады. 6,5, сіздер 2,5 мың теңге қосасыздар, иә? Былайша айтқанда, кететін шығыннан. Бір ғана Инстаграм парақшасында, кешіріңіз Әсел, 50-ге жуық парақша бар екен. Осындай өнімді шығаратын. Иә. Неге мен сіздердің күн сатып алуым керек? Ол біріншіден біздің нәрселеріміз сапалы. Сапалы маталар да сапалы. Көбісі басқа матаны қолданады. Мынау матадан көйлек тігеді. Көйлек тігетін мата мынау қымбаттау. Сосын ол пайдаланғанда ештеңе болмайды. Мынау тыстары желінбейді, жуылса. Желінбейді, жуа беруге болады. Сосын отырғанда біздің нәзік сұлуларымыз отырғанда мынау капрон ілінбейді. Жуғанда тартылады, ішіне болады. Басқаларда капрон ілінуі мүмкін ғой, сонда? Мүмкін, иә, олар тесьма істейді. Сосын мынау тігістері мынау крупный сияқты ерекше. И сосын мынау оюлары лазермен істегенде ол мынау шеттері қатты болады. Жырып тұрады, иә, қолды? Жырып тұрады, иә. Сіздер бұны өздеріңіз бұл тігісті? Қолымен, тігіспен, иә. Сосын мынау профессиональный машина емес, а мынау бытовая машинамен. Өйткені мынандай әдемі нәзік тігістері профессиональный машинамен істей алмаймыз мынаны. Қазір сіз 49 парақшаға топырақ шаштыңыз. 49-ында сондай екен дедік. Сапасын көрсет. Қыздың жасауын тігесіздер, иә? Yeah. Қыздың жасауын дайындайсыздар. Не кіреді қыздың жасауына? Біріншіден, және де қанша тұрады қыздың жасауы? Алда тойдың маусымы келе жатыр дегендей. Әр қалада әртүрлі істейді. Астанада солтүстікте 4 көрпешемен 4 жастықты ғана алады. Ол примерно 130-150 мың болады. 130-150 мың? Иә. Yeah. Бұл 4 жастығы? И 4 жастық 4 көрпеше. 4 көрпесі. Ал Атырау жақ, Маңғыстау жағынан 6-8 көрпе алады. 12 көрпе алады көрпеше. Сосын үстіне 2-3-4 жамылғы көрпені алады. Қос жастығы бар. Қос жастығы бар. Иә, астына салатын ет көрпесі бар. Қыз көрпе мен күйеу көрпесі бар. Ол қанша алады сонда? Түгелі. Түгелі. Атырау жақта қымбаттау болып тұр ғой, деймін. Жоқ, бағаларымыз бірдей, бірақ тапсырысы көптеу, молдау, иә? Иә, заттары көп. 250, 300, 350 солай болады. Енді бар ғой, Гүлшат ханым, қыз ұзаттыңыз ба? Ұзаттым. Енді қарап отырсақ, баяғыда
апаларымыз осының барлығын өздері дайындады ғой. Мысалы, қыз дүниеге келгенде боқшасына деп жинай беретін, есімде сол жағы. 7 жастан. Иә, 7 жастан. Десең, жетерсің дейді. Иә. Бір жағынан бар ғой, осы тұста айта кететін нәрсе. Кейде ойлайсың, сол еңбек күшіне айтыңыз. Ол көзді айтыңыз. Ол қыруар қаржы жаңағы матасына, сатасына, одан қала берді, мақтасына кететінді айтыңыз. Сол кейде сол 200 мыңнан тұрмайды, соның барлығы қымбатқа шығып кетуі мүмкін. Одан да кейде ойлайсың, сатып алған дұрыс па деп. Дайын өнімді. Дайын өнімді. Қалай ойлайсың? Қолынан енді істікпейді, или мына бағаға кішкене қалтасы келмей қалса, өздері істейді. Ал егер жоқ, мен осылай аламын, қалтам келіп тұр десе, енді мен салыстырмалы түрде айтып жатқаным ғой, бірақ та тапсырыс көп пе? Тапсырыс неге болады көп жағдайда сен? Қыз жасауына. Қыз жасауына. Сосын үйге көрпешелерін жаңартып, тыстарын алады. Немесе қонақ келген уақытында жаңа көрпешелерді алады. Бәрекелді. Мен мынау жастықтың тысын бекерден бекер ұстап тұрған жоқпын. Егер жақынырақ көрсек, бұл жерде фактурасына тоқталғым келеді. Яғни беті шаймата. Беті шаймата, арты пұлыш. Міне. Ал осы шайматаның бетіне пұлыштан, міне, сіздерге анық көріне ма, көрінбей ма, ою салған. Мынау сияқты оюды салған. Яғни, міне, көріне ма? Міне, көрінеді екен, кішкене. Былай. Енді былайша айтқанда, көрініп тұр. Қымбат көрінеді. Иә. Осы тіс қанша болуы мүмкін? Мынау да тісі тек қана 6,5 мың тұрады. Тісі 6,5 мың. Бір қонақ келгенде жақсы ғой, мысалы, осындай бір құрақтан көрпенің үстіне осындай жасықты қойып қойса, бір әдемілік, бір ерекше. Сосын аттарын немесе мынау әріптен істеуге де болады. Мынау не? Т ма? Г. Мынау Г, мынау Е әрібі. Қараңыз бұл. Байқамай қаппын ғой. Міне, көрініп тұр ма? Мынау біздің Гүлжанныңкі. Гүлжан ханымдікі емес, Гүлшат ханымдікі емес, бұл Гүлжанныңкі дейік, иә? Мына бізде Е. Ерболан. Ерболан. Бұл арнайы Ерболан үшін тұр ма? Мынау Ерболанныңкі. Ерлі зайыптыларыңдікі болып тұр ғой. Иә? Инициалдарын былайша айтқанда, былай да тапсырыс беруге болады екен. Әкел менің жастығымды дегенде шатасып кетпейді ғой. Әркімнің өзінің жастығы бар. Рахмет, Әсел ханым, отырыңыз. Рахмет. Әңгімемізді отырып, еркін шай ішіп жалғастырайық та. Айтпақшы, біраз уақыттан кейін Айдармен біз скайп байланысқа шығамыз. Айдар демекші түсініп отқан шығарсыздар. Қай Айдар? Мен сіздерге жай ғана айта қояйын. Шай ішеміз дедік қой. Шай ішеміз, иә. Тура. Айдар шай мен. Тыңдап отырмыз көрмен желіде. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз. Айта қойыңыз. Бүгін өзі нағыз қыз келіншектерге пайдалы тақырыпты қозғап отырмыз. Жылай-жылай күнде шаршадық қой, солай ма? Эфирдесіз көрермен, айта қойыңыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло. Иә, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Мен эфирдемін ба? Эфирдесіз. Ләйла ханым, саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Студияда қонақтар, саламатсыздар ба барлықтарыңызға. Мен күнде осы сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырамын. Өте жақсы тақырыптарды қозғайсыздар. Рахмет. Мен бүгінгі тақырыптарыңыз өте орынды деп ойлаймын. Осы кейінгі кездерде, соңғы жылдарда отандық өнімдерден пайдалану, отандық өнімдерді алу деген соған көп не болып жатыр. Иә. Соны қазір студияда көрсеткен костюм шалбарлар, костюм юбканы көрсеткен ана подушкалар өте жақсы. Мен өзім негізі сол кезге дейін шетелдің өнімдері, шетелдің киімдерін алып жүргем. Енді соңғы кездерде осы телевизордан көрсетіп жатыр, бүкіл нелерде сол отандық өнімдерден пайдалану деген өте күшті қазір айтылып жатыр. Былай істейік, нақты мысал айтыңызшы, сіз ең соңғы рет отандық өнімнен не алдыңыз, қандай зат сатып алдыңыз? Соңғы кездерде отандық өнімдерде мен мен соңғы кезде, соңғы екі апта ішінде юбка алдым өзіме. Етек алдыңыз, иә. Қанша теңгеге алдыңыз? Соның маған сапасы шетелдікке қарағанда
Өнше, айырмашылығы көп емес. Айырмашылығы көп емес. Мен соны айт, менің айтатын пікірім, сол отандық өнімдерді істегенде көбірек оның сапасына қарауын сұрар едім. Дұрыс айтасыз. Көбірек оның сапасына. Біз не үшін шетелдің заттарын аламыз? Олардың сапасы өте күшті, өте жақсы. Өте жақсы. Жуғанда да, химчистка берсең де, оны маталары да жақсы, жан жақтан қарағанда жақсы. Соны мен отандық қазіргі сол істеватқан студияда отырған алтын адам неден есімнен шығып қалды. Оған айтатын сол сапасына көбірек назар аударуларын сұрайтын едім. Бәрекелді. Рахмет. Енді сіздің айтып отқан дұрыс, сапа болмайынша ол адам алмайды деген сөз. Сұраныс болмайды, иә. Сапасына енді шын айтқанда мен өзім көрдім көзіммен, сондықтан енді ешқандай күмән жоқ. Жоқ, мен сапасына кепілдік бере аламын. Өйткені мен бір жылдан аса осы костюм шалбар сатумен айналыссам, негізінде кейбір келген кісілер бір алады да сізден қайтып келмей кетеді. Енді мен айтамын, менде әрбір ай сайын деп костюм алатын тұрақты клиенттерім бар, мен өте шабыттандырады. Келдім дейді та алады, мына қонымына бәріне ұнайды, сапасына қарайды, бүйтіп қарайды да неге алмасқа дейді. Біздің Қазақстанда тәп-тәуір зат өндіріледі екен, біз өмірі Қытайға, Түркияға, шетелге бүйтіп қарайлап, бүкіл Қазақстанның қаржысын апарып тастадық қой. Міне өте құптайды. Жақсы, енді негізі барлық кәсіпкерлерге бұл құлағын алтын сырға ғой, сапаға мән берсеңіздер екен, сапа болмайынша жаңағыдай сұраныс жоқ. Бізге қазір келесі кейіпкеріміз дайын тұр. Амина. Амина қызымызды мен бұрыннан танимын, шын айтқанда. Амина Асылбек қызы 34 жаста, екі баланың анасы. Шымкент өңірінің тумасы. Әдемі ұлттық әшекей бұйымдар жасайды. Амина ханым, қош келдіңіз. Бір кездері мен осы үйімді жоғалтып алғам негізі. Білмеймін, қайда көшіп кеткенін, мен ойлап қалдым, бір шетелдікке тұрмысқа шығып кетті ма, не болды деп. Қал жағдайың қалай? Жақсы ма? Бірден барып көрсетейік те. Мынау Аминаның қолынан шыққан тың дүниелер. Қарап отырсаңыздар, Аминаның әр заты ерекше. Және де кәдімгідей бір шетелдің дүниесі сияқты. Шыны керек. Міне, мынадан бастайық, мысалы кітапшасы. Стилистикасына мән беріңіздер. Қала берді фотосессиясына да мән берсеңіздер болады. Міне, қалай жасалынғаны бұл жерде түрлі түсі де емес. Яғни стилистикасы бойынша бұл жерде сондай екі ақ түспен салыну керек болды. Көрсетсек. Сырғалары қалай болған, міне, көрдіңіздер ме? Әдемі. Раскраска сияқты кәдімгі, е? Бұл раскраска ләлі. А, шын ба? Бұл баларға арналған, Қазақстанда алғаш рет жасалған осы қазақтың ұлттық әшекелеріне арналған раскраска, бояу кітапшасы. Қараңыздар. Иә. Кішкентай қыздарға арналған. Қыздарға, мамаларға. Және де ішінде осы біздің енді өте ерекше, өте маңызды әшекелік бұйымдар, бой тұмарлар, өнір жиек, бес білезік, соның толығымен қазақша, ағылшынша және орысша жазылған. Ол да бекер емес, сенің жиі шетелде үлкен-үлкен көрмелерге баратыныңды білеміз, және де шетелдік азаматтардың өте көп тапсырыс беретінін білеміз. Бұның барлығы жеке тұлғаға қарап отырып жасай алатыныңды да білеміз. Мысалы, Амина құлағындағы өзіңкі, иә? Қараңыздар, құлағындағы өзіңкі. Амина қыздың жанын ерекше түсінеді, өзі екі қыздың анасы оның үстіне. Рахмет. Көрсетейік, иә? Мынан қараңыздаршы. Былай салып апарсаң да ұялмайсың ғой ешкімге. Кейзден жасалған кәдімгідей. Рахмет, Амина, осындай қазақ деп соққан жүрегің үшін. Міне, қараңыздар. Кіп кішкентай ғана сандық сияқты. Оо, нағызда мені ғой мынау. Мм.
Енді мен бәрін көрсетейінші, мені ренжімеші. Міне. Мына қорапшасының өзі қандай әдемі. Міне. Амина Джелес, Қазақстан. Біздің Қазақстанның атын шетелде шығарып жүрген қызымыз. Бізде бір модель қызымыз дайын тұр ғой, көрсетуге. Әдемі мыналардың бәрін айтып боламыз ба? Енді жаңа топтамаларға тоқталатын болсақ, онда біз осындай бұрынғы заманға үйлестіріп жасадық. Бұл енді осындай сыхыры емес. Қараңыз, мынаның ішінде суретті? Сурет, Құран сүрелері, немесе кез келген маңызды зат салуға. Әжелерімізде болған, иә, міне. Иә, хат салуға болады. Мынаның ішіне хат салуға болады, иә, сүре, жаңағыдай сурет салуға болады. Керемет. Кішкене инемен ғана қысырып қойыпты. Иә. Керемет, жақсы. Денеде қалай тұратынын көру үшін біз онда қыздарымызды, модель қызымызды ортаға шақырайық, иә, мені. Жақсы. Бұл сенің жаңа топтамаң, иә? Иә. Және осы... Қандай, сен бұнымен қанша болды айналып жүргеніне? Бір... Бес жыл. Бес жыл болып қалды, иә? Жақсы, міне, біздің қыздарымыз шығып келе жатыр. Жүр, Амина. Керемет. Қош келдіңіз. О, Амина, айта ғой, түсіндіре ғой. Енді бұл біздің бес білезік, қазақтың ұлттық әдемі өте маңызды әшекей бұйымы. Енді өзіміздің саламымызда біздің қосар үлесіміз ол кішкене жанарту. Мысалы, бұл бес білезікке біз ақық емес, яғни қоңыр тас емес, лазуритті салдық. Былай жақындырақ көрсеңіз. Алтын жалатылған күміс. Бәрі жалғыз ұлттыр. Алтын жалатылған күміс, скан, яғни осындай сізді көріп тұрсыз қой. Иә. Өте нәзік оюы және зерін дейді. Батыс Қазақстан стилін біз сканмен, яғни Европа стилімен үйлестірдік. Керемет. Мойындағы? Мойындағы бойтұмар. Енді ол ашылады. О, қараңыздар. Ішіне Құран сүрелерін салуға болады, үкінің және көз мұншақ салуға болады. Көз мұншақ, қала берді, дәрінді салып алсаң да болады екен ғой. Көрдіңіздер ғой міне, қандай әдемі, былай көрсетейік көрермендерге. Енді бағасы ғой көрерменді қызықтыратын. Бағасы әртүрлі, енді қымбат деп айтатын адамдар әрқашан табылады. Әрине. Қымбат, арзан деп мен өзімнің жұмысымда қатты бөлмеймін әшекелік бұйымдарды. Қанша жұмыс қолы жұмсалынды, қанша материал жұмсалынды соны санап, біз бағаны солай шығарамыз. Жақсы. Мынау, мысалы, қазір біздің модель қызын тағып тұрған, о, құлағындағыны көрдіңіздер ғой, мен айтпақшы, осыны анықтау көрсетейік те, қандай әдемі екен қазақтың оюы. Жеңіл екен, ә? Бұл қарағанда ауыр болып көрінеді, бір қарағанда. Иә, және мына, не дейді, қазақша, застежка дейді. Иә, иә. Енді бұрын соңды біздің ата әжелеріміз, аталарымыз, яғни зергерлеріміз тек қана осындай қазақи үлгіш болған. Ал енді бұны біз жаңаша етіп жасадық, себебі көптеген әйелдердің мысалы тесіктері сәл үлкен болады. Соны эстетикалы жағынан әдемі етіп көрсету үшін біз осыны оюды сәл жоғарылатып, осындай әдемі сырғаны жасадық. Құдай, ау, бәрі әдемі енді, Амина. Не деймін енді, бәрі керемет, бәрі әдемі, иә, қарап отырсақ. Рахмет сізге. Біз енді ары қарай отырып әңгімемізді жалғастырайық. Амина, құны қанша? Құны бізде 20 мың теңгеден басталады. 20 мың теңгеден басталады. Өзіңдегін көрсетші, мысалы, көрермендер көрсет. Қараңыздаршы, қандай әдемі Аминаның өзінің қолындағысы. Білезігі, жүзігін, сырғасын қараңыздар, қандай әдемі. Осы мысалы, осы топтама қанша тұрады? Бұл топтама... Толық мысалы. Инжу нәзіктігі деп аталады. Қандай деп аталады? Инжу нәзіктігі. Білезігі 60 мыңнан басталады. 60 мың. Жүзік 35-60 мың, сырғасы 60-120 мың. Яғни алтын, жарты алтын. Иә.
Жақсы. Көрермен тұр желімізде сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Иә, эфирде, айта қойыңыз. Сіз Мәлен Сұлтанқызы, сізге рахмет осындай бағдарламаны жүргізіп отырғанына өте ризамын. Менің сұрағым жастық жайында сұрайын деген өзімнің менде бір жас отауға байлы. Содан жастық істейін деп ойлап жүрмін. Төсекке мягкий уголокқа жинайтын жастық. Соны нешеден неше қылдырып алсам және қандай матадан істесем болады деген сұрағым бар еді. Жұмсақ отыратын диванға арналған кішкентай жастықтардың қаншауын жасауым керек, өлшемі қандай болу керек деген сұрақ сондай ғой. Матасы қандай болу керек. Сосын Қарағанды облысында қай жерде қазақстандық өнімдер жасалады деген сұрақ. Қарағанды облысында, нақты Қарағанды облысы үлкен ғой, қай жерінде тұрасыз? Мен өзім ауылда тұрам, Қарағандыға барып аламыз негізінде. Қарағанды қаласында дейік, иә, Қарағанды қаласында қай жерде, қай жерлерде? Ал жақсы айтыңыз. Көбісі диванның үстіне 50-50 істейді жастық кішкентай, 50-50. Сіздің артыңызда көк сияқты, иә? Иә, мына көк сияқты. Иә. Көк сияқты 50-50. Мына жастықтар 5.5-тан басталады. Кішкентай. Көп жағдайда толтыру керек қой сонда? Неше минимум 2 жастық салу керек, немесе көбірек ол дизайнға байланысты. Кейбіреулері толық тұтаса, онда 6-7 жастық алады. Басына тек қана салса, онда 2 жастығы жетеді. Сол басқа қалаларға біз Астанадан жібереміз. Сол Жанарқаға жібердік, иә, Мақат, Күлсары, сол ауданға да жібердік. Иә, Атырау облысына да, иә? Жақсы. Міндетті түрде біз экранға телефонын және де мекенжайын барлығын көрсетеміз, құрметті көрермен. Осы жерде қызыққан дүниелеріңізді сол мекенжайына хабарласа отырып, міндетті түрде сатып алуларыңызға болады, тапсырыс беруге болады. Тапсырыспен жұмыс істейсің ғой мені? Адамның атын жазасыңдар ма сен жерде? Адамның аттарын мысалы ана жерге, егер мен ол жерде А деген адамның атын жазғым келеді десе. А, әрине, иә. Жазуға болады, иә? Болады, иә. Жазуға болады екен, көрдіңіздер ғой. Тек қана ойы емес, ол жерде есіміңізді де жазуға болады. Көрермен тұр желіде, содан кейін жарнамаға үзілеміз. Эфирдесіз, көрермен. Қайырлы күн. Айта қойыңыз, желіде тұрсыз, мен сізді естіп тұрмын, естімей тұрмын әзірге. Қайдасыз? Қайырлы күн. Көрермен. Жақсы. Бүгінгі күннің сұрағы, Қазақстанда өнімді пайдаланасыз ба? Дәл қазіргі келіп түскен мәліметтерге мән берейік, экранға назар аударыңыздар. Иә, көбісін пайдаланамын, тұтыну ойымда бар, тек бағасы арзандарын, жоқ пайдаланып көрмеппін. Әзірге жоқ пайдаланып көрмеппін деген көрермендер қатары аз емес. Демек, біраз сұрақтар бар деген сөз ғой. Біраз сұрақтарға жауап ала алмай жүрген адамдар ғой. Олар сапасын білмей жүрген адамдар, болмаса таппай жүрген адамдар. Екінің біреуі ғана. Немесе біздің тауарлардың күмәнмен қарайтындар деп айтайын, иә? Күмәнмен қарауға болмайды екен, құрметті көрермен. Біз қазір жарнамадан кейін осы студияға жаңағы Гүлшат ханымның үшінші жігіт киген киімді егер дайын болса тағы да бір сіздерге көрсетсек. Яғни ол туралы жиі айтылды, үлкен аталарымызға тапсырыспен алуға болады ма деген сұрақ қойылған болатын. Оны қазір жарнамадан кейін тағы да бір естеріңізге сала кетеміз. Ағайындар арасында кәсіп ашуға болмайды деп ойлайсыз ба? Біздің кейіпкерлеріміз бұл қағиданы жоққа шығарады. Бүгінде бір үйдің екі баласы негізін қалаған дүкендер желісі отандық брендке айналды. Жаңа идеяны қолдаймыз, жаңашылдыққа ұмтыламыз. Бұл ағайынды екі дүкендерін ашқан ағайынды екі жігіттің ұстанымдары. Инвесторлардың қаражатымен ашылған алғашқы А2 дүкені 2013 жылы Астана қаласында жұмысын бастады. 4 жылдың ішінде Астана және Алматы қалаларында дүкендер саны 20-ға жетті. Көрсеткіш көңілге қонымды. Дегенмен даму мұнымен тоқтап қалмақ емес. 350-ге тарта адамды жұмыспен қамтып отырған бұл брендтің басқалардан ерекшелігі неде? Мирас Ильяс мырзалар, мынандай ұстанымда, яғни бюрократияны неғұрлым азайту,
Яғни бюрократия болмаған жерде жұмыс жақсы өтеді. Кез келген менеджер жұмысты оңтайландырудың өз әдісін көрсеткісі келсе, бірден директорларға барып, міне менде осындай да осындай жақсы ұсыныс бар еді, осыны көрсек қалай болады деп кіре алады, айта алады. Яғни басқа ешбір жерде бізде бұндай компаниялардың басқаруында ондай мүмкіндік жоқ. Әр адам қымбат. Біздегі әрбір адамның еңбегі бағаланады. Жұмысын жауапкершілікпен атқару қол астындағы қызметкерлерге сыпайылық таныту, тұтынушылардың жағдайын жасау ағайынды Ілияс пен Мирас үшін бірінші орында. Кәсіптің көзін таба білген бұл ағалы інілі әріптестердің қазір дүкеніне сұраныс жоғары. Артқа көз жүгірткенде қиындықты еске алмай, болашаққа сеніммен қарайды. Айта кетейік, компанияның логотипі тіпті әр дүкендегі дизайн суреттерінде Мирас өзі жасайды екен. Бренд болуының қалыптасу себебі кезінде жалпы бұл супермаркеттерді ашу кезеңінде тіпті атауы қалай болады деген өзінде үлкен фокус топтар құрылып, кәдімгі үлкен жұмыс атқарылатын болатын. Бұның барлығы, яғни әлемдік жоғарғы тәжірибе арқылы жасалған болатын. Қой, үстіне қой ұлпан. Айша, қолыңды қысылама тұра тұр, мен бірінші қойайын. Енді қай түсті қоямыз? Абу қайч, соны қоямыз ба? Қай түсті қоямыз ұлпан? Көк қоямыз ба? Башына соғамыз, ә? Бас. О, үйде ойыншықтар бар ма, ұлпан? Үйде ойыншық көп па? Қандай ойыншық бар үйінде? Қонжық, майы, қонжық. Абука, сенің үйінде қандай ойыншық бар? Ойыншық бар ма? Қандай бар? Жасың нешеде? Үште. Үштесің ба? Түсің көрсетші маған? Түсіңді құрт жеп қойды ма? Жеген жоқ па? Кәмпит жемейсің ба? Ха? Кәмпит жейсің ба көп? Кәмпитті ұнатасың ба? Мен түсім ауырады. Ой, жаным ау, түсің ауыра ма? Үйінде ойыншық көп па? Машина көп па? Жақсы. Кім әкеледі саған ойыншықты үйде? Кім әкеледі? Мама. Мамам әкеледі. Ұлпан, саған кім ойыншық әпереді үйде? Ешкім әпермейді. Сенде ойыншық жоқ па? Бар, только ешкім алып келмейді. А, өзің аласың ба? Кім таңдап әпереді саған ойыншықты? Маған нау игрушкалар әпермейді. Жаңа ойыншық әпермейді екен Ұлпан. Ал, жақсы. Айша, саған кім әкеледі ойыншықтарды? Бабам. Әкең әкеледі. Жастарың нешеде? Ұлпан, жасың нешеде? Төртте. Төртте. Ұлпан, нешедесің? Сапалығында. Үште. Үште. Үште және төртте. Әкел, жаздапамның ауылына дейсің ба? Ол не ол? Міне қарап отырсаңыздар, құрметті көрермен, біздің кішкентайларымыз әдемілеп башына соқтық мына жерден. Бүгінгі жалпы балалар да ойыншықтың сапасын жақсы аңғаралады. Ойын балалары арасында жүргізген зерттеу бойынша 10 баланың 8-і сапалы ойыншық таңдайтыны анықталған. Оның ішінде кемі 5 ойыншық отандық өнім дейді мамандар. Мұның себебін өндірушілер қалай түсіндіреді? Қазір біз сондай өнімді шығарып жүрген жанның өзінен сұраймыз. Ортаға шақырайын. Ай, қолым қысып алдың ғой. Рабиға сатып алды қызы бүгін ортаға сіңлісі Ғалиямен келіп отыр. Шақырайын. Рабиға ханым, келіңіз. Ой, Рабиға ханым, қош келдіңіз. Айда, алға қарай жүр. Алға қарай жүр. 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 Тәтелер шықсын, жүр. Жүр. Иә, қош келдіңіздер. Жүріңіздер, Рабиға ханым. Өте қойыңыз. Иә, бүгінгі хабарымызға құрметті көрермен Рабиға ханым сіңлісімен бірге Шымкент қаласынан арнайы келіп отыр. Төрлетіңіздер. Балақандар, құлап қалмаңдар, ойнай беріңдер. О. Қош келдіңіздер. Шымкентте жаңбыр жауып тұр деді ме? Шымкентте жаңбыр жауып тұрған жоқ, күн ашық. Осыдан бір күн алдын жылы шығар, кішкене. Байшешек? Бізде бірақ ерте көктем шығып кетеді ғой. Енді Астанаға көктем кеш келеді. Шынын айтқанда. Мінекей, бүгін енді біз сіздермен әңгімемізді ары қарай жалғастырсақ, бүгін ортамызға тек қана отандық өнімді өндіріп жүрген жандар шақырып отырмыз. Қыз келіншектер қанша дегенмен бұл жерде ең үлкен бастығы өзіңізсіз бе? Иә, директор өзім. Өзіңізсіз. Күйеуіңіз көмектесе ме? Отбасылық бизнес қой бұл, ә? Ол кісі жарта қалды, қазір біз енді
міне, пластик ойыншықтар өндіреді екен. Шымкент қаласы Қабанбай Батыр көшесі 18/9 мекенжайына дейін айттым тікелей эфирде. Сонымен қатар сіздердің мекенжайларыңызбен қоса біз міндетті түрде телефондарыңызды да береміз. Ал кімнің идеясы ойыншық шығару? Біз енді менің ұлым жас уақытта армандаушы еді. Мама, мен осы үлкейсем осы бір ойыншық ашып кішкене бір кішкене шағын бір зауыт ашсам деп армандайды деді. Мен сол кезде жаңа ұлымды жаз айларында Пекин қаласына барып оқыттым 15 жаста. Тілінен үйрену үшін. Сөйтіп жүрген кезде балам жаңағы Қытай тілді, әдеби тілді үйренгеннен кейін тілді жақсы меңгеріп, жаңағы қытайлар айтады екен, сен қазақ емессің, сен қытайсың дейді. Неге? Әй, анам қазақ, әкем қазақ. Сіз өзіңіз негізі былай қазаққа ұқсап отқан жоқсыз? Тілі таза сөйлегеннен кейін қытай тіліне. Содан жаңағы қытайлар не дегенде, енді өз балам ақ көңіл, жас, мынандай бір несі жоқ, адамға деген жаңағы кіші бауырым кіріп кетеді, адамдарды өзіне тартады. Сонан мынандай қылған шығар деймін, ойлаймын жаңағы. Олам айтады, сол мама сөйтіп арасында оқып жүріп, арғы Қытайдың ішкі қалаларына кіріп, зауыттарды табады жаңағы. Мама, осындай бір станоктан бастайық, осы ойыншықтардан қалай болады екен. Жарайды, алып кел, көрейік. Бірінші 2011-де бір станок әкелдік, одан кейін. Балаңыз нешеде сонда 2011-ші жылы станок әкелгенде Қытайда? Балам ол кезде 16 жас. 16 жас. 16 мен 17-тің арасында қарай. Нағыз Шымкенттің жігіті екен өзі. Мен де өзі бір ғана ол ғой. Елдің бар айтты немен сен, оңында Қытайға беріп қойдың, ол келмей ме? Жалғыз баланы етпейсің. Қытайдан келіншек әкелмей ме деген қорқыныш. Айтам, Құдай алдынан жарылқасын, жалғыз болсаң, бұл да бір бендейінің несі, менің. Бір балам болса, 10 бала, 10 балаға татиды деп айтады қазақ жағы. Қыз жоқ па сонда сізде? Мен әжем айтшы еді, көз қорқақ, қол батыр. Балам, жұмысты істесең, адалмен істе, ынтығып істе деуші еді. Біз бала уақытта өте ауыр жұмыстар істеп, қиналып неткен. Бірақ мен армандаушы едім, 10 балам болса деуші едім. Енді Алла Тағала бір ұл берді. Енді бір ұл болсаң, сол Қытайға жібердім, оқыттым, көрді Қытайдың несін. Сөйтіп мені Құдайға шүкір. Елбасының тапсырысымен, енді біз кішкене қиналдық, елбасына өзім хат жаздым. Мен осы Шымкентте жергілікті органдар бізге кішкене орын бермей жатыр. Біз осы ойыншықты ашсақ қалай болады екен деп. Сол елбасымыздың жаңағы оң қолы біздің Шымкент облыс әкімінің несіне жібереді. Ол кісілер бізді жаңағы шақырып, не көмек керек, ақша ма, жер ма, су ма, свет пе, бәріне көмек береміз дейді. Мен өзім жаңағыны көріп естіп қуанып кеттім. Сол қуаныштармен уже біздің жұмыс дөңгелей берді ары қарай. Сөйтіп сонымен жер бергеннен кейін қазір завод салдық, Құдайға шүкір. О, керемет. Енді осы наурыз мейрамына осы елбасының өзінің жағы біздің тұңғыш президентті жағы осы ойыншықты ашып берсе деп осы салтанат несіне шақырып жатырмын Құдай қаласа енді. Сіздерді де арнайы шақырамын. Өзіңіз хат арқылы бәрін шешеді екенсіз. Жақсы, өте керемет. Қанша дегенмен шынын айту керек, осы уақытқа дейін осы жерде жаңа кім айтып қалды, ойыншықтың шығатынын білмейді екен біздің елде деп. Мен Қарақат пен Қыдырәлінің ойыншығын білеміз. Балбаланы білеміз, жарнамасы жақсы болғаннан кейін білеміз. Содан немерелерге содан алуға енді отандық деп. Білмеппін, бірінші көріп отырмын. Білмедіңіз, енді біле жүресіз. Наурыз дейді. Неге Наурыз? Ұлымның аты Наурыз ғой. Ұлыңыздың аты Наурыз ба? Наурызбек. Сол үшін Наурыз пластик деп ұлымның атын өзі тапқаннан кейін, әрі осы зауыттың өзі несі жүргізіп жатқаннан кейін, осы ұлымның несінде қалсын деп соның атын қойдым мен. Жақсы, мына жерде көтерме бағамен де сатуға болатыны мына каталогты байқап отырмын. Бір коробкада 60 данасы бар дейді. Яғни бір мысалы, песочный набор дейді мына жерде көрсетейінші, құмда ойнайтын топтама бір қораптың ішінде 60 данасы бар, бір тауардың граммы 210, ұзындығы 12 сантиметр, ені 15, биіктігі 22 сантиметр. Құны ғана жазылмапты, бірақ қалғанының барлығы жазылыпты. Бұл каталогты қай жерлерден табалады өзі көрермендер? Табалама оған? Иә, сертификатымыз бар, сапалы өзі жаңағы. Сертификатты алған кезде жаңағы оның да жаңағы сертификатын тексеріп аламыз біз. Біз олардан алғаннан кейін зертханаға жібереміз. Зертхана оны зерттеп, қорытындысын шығарып, бізге сертификат береді. Олар да келеді жаңа біздің немізді көріп, жұмыс жайлымызды қалай жасап жатыр, қалай нетіп жатыр. Сапасына да қараймыз. Енді менде қазір 10 адам жұмыс істеп жатыр, 10 адам болса, мен олар
10 баламдай жаңағы. Бәріне жаңағы жылы сөйлеймін. Көзім қалай тамақ. Көлемін айтыңызшы, күніне шығаратын, жарыққа шығаратын ойыншықтарыңыздың көлемі қанша? Күніне ма, айына ма, қалай аласыздар? 4000 ойыншық айына шығарасыздар. Басында 2004 жылы Рабиға ханым басында Ираннан алып келетін товарды. Қытай, Ираннан. Сосын өздері ойыншыға келетін бетіңіз ол кезеге? Иә. Сосын бал Наурыз айтты, Қытайға барып келіп айтты, пробный станок алып келейік деді. Сосын кішкентай мини-макты шығарып бастады, содан бастағанда. Мына жерде ме? Иә, соны кішкентай ойыншық. Көрсетейік кішкентай. Ортаншысында үлкен, сосын анау песочный камаз дейді. Одан кейін жаңа үстіне отыратын музыкалық талақар, жаңағы балалардың ой музыкамен нететін, әуенмен нететін. Одан соң жаңағы пешалкамен. Ары қарай кете берді ғой. Ары қарай кете берді жаңағы. Сол кезде олар ойлағанда қалай бұл барады деп, осы ойыншықтар қалай шығарамыз деп. Басында сондай не болған жоқ қой. Сосын бәрі станок алып келген кезде, уже шығарған кезде ешкім сенбеді бұл қалай шығып жатыр деп. Сосын телевизордан келді журналистер. Айтты, қалай бұл журналист келді. Иә, қалай сіздер шығарып жатырсыздар деп, сенбей зауытқа келген. Сол зауыттан түсіріп кеткен осы қалай шығаратын. Сосын басталды, қазір 16 станок бар. Оның ішінде 15 түрлі ойыншықтар шығады. Бәрекелді. Енді бастапқы кезде әрине ол қандай да бір қаражатты талап ететіні түсінікті кез келген істің. Қанша қаржымен бастадыңыздар? Біз енді үкіметтен бірінші кезде 10 миллион 500 мың теңге алып. 10 миллион 500 мың теңге алдыңыз. Енді былтыр 2016-да біз тағы да айтты, даму 20-20 бағдарламада осы үкіметтің несінен осындай процент 7% нетіп жатыр. Егер алсын, біз енді 40 миллион алдық. 40 миллион алдыңыз? 40 миллион алдық. Республика бойынша кеңеюге. Тағы да үлкен станоктар, одан тағы да үлкейіп, жаңағы пультпен жүретін нелер, сондай машиналар алып кеп жасасақ деп ой болып жатыр. Енді келешекте Құдай қаласа бір 50 адамдай жұмыс істейді. Осыны жаңағы ары қарай дамыта береміз деп. Енді дұрыс, сеніңізге береке тілеймін. Осы жерде отырған әрбір жанға береке тілегім келеді, оңай емес. Ол дайын асқа, тық қасық, қазір мысалы сыншыларды көбейетіні сөзсіз. Ойыншық сатып алмас бұрын ата-аналар ең бірінші кезекте сапасына мән береді. Балаға қауіпті ма, қауіпті емес пе? Бояуы балаға қауіпті ма, қауіпті емес пе? Аузына салған жағдайда не болады? Жырып жібермей ма, аллергия тудырмай ма? Көп енді кезгілген ананы мазалайтын сұрақтар. Оны әбізетіне зертханалар тексереді. Мысалға конструктор ма, енді қазақша айтқанда құрастырғыш дейді ғой. Бірінші оны алып тексереді, оны лабораторияға жібереді, лабораториядан зертханаға жібереді, сөйтіп бір-бірінен нетіп, оның несі дайын болған екен, әрқайсысына сертификат аламыз. Сертификат болмаса, оны елдер де жаңағы несін сұрайды, сертификаты бар ма дейді. Әрине сертификаты бар дейміз. Сертификат бар, мынау енді жетім балдар бар бізде Шымкентте. Төрт не бар, осындай жаңағы көп не дейді анау жаңағы жетім бала дейміз ғой енді. Жаңағы әкесі жоқ, шешесі жоқ жағдайы, отбасы жағдайы жоқтарға. Осы Наурыз мейрамында, бірінші июль, шілде айларында осындай жаңағы праздник кездерде осы детдомдарға барамыз. Балдар жүгіріп шығады ойыншықты көріп. Енді не дейді, әр бала өзі несібесімен туылады дейді ғой. Өте жақсы. Сол жаңағы балалардың да көңілін аулаймыз жаңағы барып. Бағасына келейік. Ең төменгі баға неше және де ең қымбат ойыншық? Бізде ең төменгі баға 400 теңгеден, ары қарай 600 теңгеден кетеді, 800 теңгеден, 1000 теңгеден, 1500. 2500, сонымен 3000 теңге бар. Машинкелер сәл қымбаттау болуы мүмкін енді менің түсінгеніме. Кішкентай машина 400 теңге тұрады. Керісінше машинке 400 теңге тұрады. Кішкентай КамАЗ иә анау? Иә. Ал жақсы құрастырмалар шығар соған қарағанда қымбаты. Құрастырғыш үлкен шелектегі 1200 теңге болады. Ап келейін десем жағы енді самолетке шығуым сәл нетті, болмасам құрастырғышының тағы 4 шелегі бар. Оның 4 түрі бар. Жақсы. Біз міндетті түрде қазір экранға сіздердің мекенжайларыңыз бен телефондарыңызды беріп отырамыз. Ал көрермен желіде тұр. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз. Керемет, мұнда ходуноктарға дейін бар екен айтпақшы. Иә? Айта қойыңыз. Мен Қостанай облысы Рудный қаласынан хабарласып тұрмын. Біз отандық өнімді толыққанды қолдайтын адамдармыз және де сапасына өте қатты көңіліміз толады деп айтуға болады. Себебі біз сүлгілерін де
жатын бөлмедегі мынандай нелерді де простыни дейді ғой, сондайларды да алсақ та бүткілі өте қатты сапасы тамаша, бояу бір біріне жұқпайды, өте керемет деп айтуға болады. Сосын тәуекел мүсілімнің кешегі шығарылып жатқан иісуы дейміз ба, жалпы не шығып жатыр, әдемі ай барлығының да заттарын алып жатамыз. Бірақ мен бір не істейтінім, айтқым келіп тұрғаны, таңғалуда солардың несі бар еді жаңағы отандық өнімнің кремдер, олар 5-ші қабат толық солардікі болатын. Ал қазір барсақ 3-ші қабаттың белгілі бір адам таппайтын бір бұрышында тұрген, өткенде мамандар барған кезде. Және мен айтқым келетіні, біздер әрдайым мұғалімдер боламыз, жалпы не жұмыс істейтін адам болғаннан кейін біз демалатын уақытта олар демалмаса екен деген сатып алғандықтан барғандықтан жаққа. Және де мысалы маған ағам 90 мыңға күмістердің жиынтығын сыйлады. Бүткіл жаңағы құмаршасы бар, басқасы бар, бірақ мына апайдікін есептеп қарасам өте қымбат болып тұр. Енді ол шетелмен жұмыс жасағандықтан ба екен, әлде қалай деген сұрақты қойғым келеді. Және қостанайда сондай қазақстандық отандық өнімдерді сатылатын дүниелер бутигі ашылады ма екен деген сұрағым бар. Жақсы. Тек қана қазақстандық өнімді сататын мұндай дүкендер, дүңгешіктер Қостанайда бар ма екен деген сұрақ сізді мазалап отыр. Сонымен қатар, қателеспесем, жаңағы Рудныйда ма әлде Қостанайда ма екен, жаңағы бір бұрышында ғана отандық өнімді сатып отырған дүкен. Соған қарағанда тек қана Астанадағы Самғау дейтін. Астанадағы Самалдағы. Иә, Астанаға барамыз. Сол кезде кәдімгі үлкен бар емес па, Самғау дейтін жаңағы Самал, иә, сауда үйі. Самғау. Иә, Самғау. Иә, иә. Сол жерде алдын 5-ші қабат түгел солардікі отандық өнім болатын, 5-ші қабат. Қазір сол жоқ. Қазір 3-ші қабатқа түсірген бір бұрышта ғана. Оны адам, жай адам көре алмайды, оны қайта-қайта деп жүріп табатын болып тұр ғой сонда. Иә, иә, иә. Түсіндік, енді бұл шында да үлкен сын екен, шыны керек. Жарнамасы өте аз, қала берді бағасы қымбат. Бізге өте көп көпшілік қазір көрермен солай жазып жатыр. Жаңағы күміс топтамаға байланысты да, Әмина, бағасы мүмкін шетелдіктермен жұмыс істегеннен кейін қымбат шығар дейді өзіңе байланысты. Енді баға жағынан мысалы біз тек қана жарты жұмысты осында жасаймыз, ал жарты жұмыс, яғни ол қораптар, түрлі түсті жаңағы материалдар, мен нені айтып жатырмын, қағаз, буклет, кітапшалар, оны біз шетелде шығарамыз. Себебі бұл жерде шығаратын болсақ тым қатты одан да қымбат. Иә, одан да қымбаттайды. Неге мен сенемін, уақыт керек. Үйренуіміз керек, көз үйренуіміз керек. Қымбат дүние, сапалы дүниенің қымбат болатыны ол. Және де бізде бұрын соңды мысал үшін маркетинг, менеджмент институттары болмаған Қазақстанда. Біз өз жаңағы қадам жасап қараймыз, дұрыс па, дұрыс емес па. Соған байланысты мүмкін кейбір қадамдарымыз бұрыс болып келеді, кейбір қадамдарымыз онша қатты ақша келмейді, минусқа өтеміз. Ол енді жұмыс және ешкім кепілдік бере алмайды. Мысалы, сен бүгін сата аласың ба, осындай сомаға сата алмайсың ба, ертең осы бар салған топта жаңа ақша шықпай ма? Иә, сондықтан оны уақыт керек, мысалы. Бастысы өзің өкінбейсің ғой? Өзің өкінбейсің ғой әйтеуір? Жоқ, мен жақсы көрем өзімнің ісімді, сондықтан қалай болса да мен ойлаймын, егер әйел басы, мысалы мына құрметті апамыз айтып жатыр, ойыншық өндіру шынында да ол Қазақстан үшін өте ерекше, өте жаңа нәрсе. Сондықтан тәй-тәй басып келе жатыр. Иә, иә, иә. Тек қана осы наурыздың ынтасымен, және сіздің махаббатыңыз балаңызға деген
Мен ойлаймын, осыған байланысты сізде жақсы. Одан кейін міндетті түрде қай сегментке арналғанын да түсінуіміз керек. Ол премиум классқа арналған болса, оның әрине бағасы қымбат болатынын ескеріңіздер. Алматылық студент Астана қаласынан Қазақстанда жасалған өнімдерді ғана сататын дүкен ашып отыр. 21 жастағы Рахима Ғазизова кәсіпкерлікпен 2 жыл бұрын айналыса бастаған. Алғашында ағылшын тілін үйренетін орталық ашып, кейін Астанаға қыдырып келген ол, елордада Қазақстан өнімдер сататын дүкеннің жоқ екенін байқаған. Осылайша оған жаңа идея келіп, бүгінде ол еліміздегі ең жас кәсіпкер атанып отыр. Құрметті көрермен, бірер минутты жарнамаға бөлемін. Жарнамадан кейін осы жердегі отырған қыз-келіншектерді бір сынасам деп отырмын. Америка деген декоратор қызымыз осындай тастарды термопленкаға жабыстырып, алдын ала дайындап жатыр. Ол арнайы престің астына түсірілетін болады, ал апайымыз әдемі қыздың жасауын қолмен тігетін болады. Біздің кәсіп орында не бары 4 адам жұмыс жасайды, себебі көп оюлар лазерлік аппараттың көмегімен жасалады. Мысалы, мына ою, егер бір адам қолмен жасайтын болса, 2-3 күн уақытты талап етеді. Ал лазерлік аппараттың көмегімен 45 минутта аяқталатын болады. Ал бұнда перденің бағасы 60 мың теңге тұрады. Халық үшін өте қолжетімді баға деп ойлаймын. Бұл шеберхана 2014 жылы ашылды. Ашылу себебі ол мен өзіме перде іздеуден басталды. Өзіме перде іздеп, бір пердені ұнаттым, бірақ ол жерде басқа ұлттың оюы болды. Сондықтан өзімнің идея содан келді. Қазақтың оюымен жасайын деп ойладым. Сол жылдан бері біз осы шеберхананы жүргізіп келеміз. Біз пердеден басқа мынандай қазақша ұлттық дүниелерді тігумен айналысамыз. Қыздың жасауы, яғни олардың ішінде көрпелер, жастықтар, жапқыштар, дастархандар тігумен айналысамыз. Барлығы тапсырыс бойынша орындалады. Тапсырыс берушілердің қалауы, арман-тілегі міндетті түрде ескеріледі. Лазерлік аппараттың көмегімен кесіліп алынған мынандай оюлар осындай үтіктің астына қойылып, жабыстырылады, үстінен басылып. Міне, менің қолымдағыдай. Міне, мынандай арнайы дайындалып алынған оюлар осындай аппараттың көмегімен жабыстырылады. Бетіндегі термопленка деп аталады. Бұл пленка алынып тасталғаннан кейін жеңіл оңай түрде ою жастыққа жабыса қалады. Бұл жерде жасалған дүниелердің сапасы шетелдердікінен еш кем емес, стилі де заманға сай. Мұндай заттардың сізді де қызықтыратыны анық. Сондықтан да отандық текстильді қолданып, ұлттық өнімге қолдау көрсетейік. Хабарым жалғастырамыз. Өнімді жарнамалауда ұлттық құндылықтарды тиімді пайдалану әлемнің ең танымал бизнесмендерінің тәжірибесінде жиі кездесетін әдіс. Тарихи орындар, қалалар мен ескерткіштер атаулары берілген тауарларды қазіргі таңда 2% әлемдік нарықта көш бастайды екен. Ал адам есімімен аталатын өнімдердің 10% бір жыл ішінде сұранысқа ие тауарға айналатыны дәлелденіп отыр. Біз хабарымызды қазір енді ортаға қыздарды шақырсам деп отырмын. Келіңіздер менің жаныма, жақындаңыздар. Барлық біздің бүгінгі кейіпкерлерімізге жеке дара қолдарына таза қасық пен салфетка ұсынылды. Қатар тұра қалсаңыздар менің артыма. Бұл жердегі тапсырма өте оңай. Үйде ет, сүт, ірімшік, май барлық отандық өнім бе? Әлде дүкеннен барып базардан алып келе саласыздар ма? Кейінгі жылдары мен өзімнің үлкен апайымның ұсынысы бойынша барамыз дүкенге. Қазақстандықталды. Мен басында өзімде бір түрлі неге деп. Неге деп, сонда сізге таңғалып қаласыз ба? Неге дейсіз? Ұнаған жоқ, біз өнімді өз елімізден жеуіміз. Бәрекелді. Нен аласыз нақты Қазақстанның? Кәмпитті. Кәмпит Қазақстанды, Қарағандының қазы. Қарағанды рахат болсын, ала береміз. Ала береміз. Сосын, мұна сүт ірімшіктерді біз кезінде ауылда қолдан жасаған мен өзім. Содан кейін базарға барғанда уже білесіз. Содан кейін өзімізді кінен аламыз. Сүт ірімшік Қазақстандық. Әмина.
нан Қазақстан дейді. Қалғанның бәрі шетелдік пе үйдегі? Жақсы, ал сіздің үйде әсіл? Иә, бәрі отандық. Бәрі отандық. Иә. Біздің натуральный сүт, ірімшік, май бәрі. Мен бұл тағамдарды әкелген себебі негізі қыз келіншектерге ең керегі ғой. Базарға барсақ осыны аламыз бірінші, иә? Рабиға апа, солай ғой? Солай. Енді қолдарыңызда қасық бар. Шетінен дәмін көріңіздер де, өзара келісесіздер ме, келіспейсіздер ме, соның ішіндегі тек қана отандық тағамды маған тауып берсеңіздер. Көрейін қаншалықты отандық өнімді пайдаланатындарыңызды. Сізге сәт. Как молоко? Қасықпен алып көрсеңіздер болады. Дәм ауыз дейіңіздер, еркін. Осы арада көрерменнің қоңырауын қабылдайын. Сәлеметсіз бе? Бізде қазір кішкене күнделікті ұлттық арнада бірге таңдаймыз деген бағдарлама өтетінін жақсы білесіздер. Әріптесім Нұрбегүл жүргізеді. Мінекей дәл қазір бізде кішкене бірге таңдаймыз болып отыр. Қайсы отандық өнім екенін бірге қыз келіншектер таңдайды. Сәлеметсіз бе? Эфирдесіз? Сәлеметсіз бе? Иә, айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе, Ләйлә ханым? Иә. Менің сұрағым, мен ауылдық жердің тұрғынымын. Біздің ауылдық жерде қазақстандық өнімдер жоқ деп айтсам да болады. Жоқ. Біздің қолымыз жетпейді қазақстандық өнімге. Сіз қай жерде тұрасыз? Қалаларда ғана болады. Онда да біз қалаға барған кезде көтерме дүкендерінен аламыз. Қуыста сүрелерден іздеп жүріп, мен өзім тауып алам жеке басым. А былай көз алдымызда міне қазақстандық өнім мынау бізге көрінбей тұрады олар. Сүрелердің қуыс-қуысынан мен өз басым іздеп жүріп тауып аламын, маған қазақстандық өнім керек деп. Бәрекелді. Неге сол біздің ауылдық жерде тұрады? Мен мысалы қаладан бір сағат жүріп барамын мен ол жерге. Сіз қай жерден хабарласып отырсыз? Күнделікті пайдаланғым келеді де, қолымда ауылымызда ондай. Жақсы, мен сізді түсіндім. Қай жерде тұрасыз? Сирек кездеседі ауылымызда. Иә, енді ауылда ет су жоқ па? Түлкібас ауданында Састөбе поселкесінде тұрамын. Састөбеден хабарласып отыр. О, біздің бір құдаларымыз тұратын еді сол жақта. Сәлем айтыңыз. Бір қызығы. Түсінемін. Састөбе Шымкент қаласынан бірақ сағаттық жер екенін. Және де енді ауылда ет, сүт, май, оның барлығы өздеріңіздің шығар. Өзімізден шығады емес. Біз көбінесе сол неден аламыз. Қалалық жерлерден барып, көтерме жерден көбірек қылып әкеліп аламыз үйімізге. Ауылдық жерде қымбаттау болады. Ауылымыздағы дүкендерде, мысалы, қазақстандық өнім жоқ, біздің ауылдық дүкендердің сөрелерінде сирек кездеседі. Бұл енді шын айтқанда? Қалалық жерге барсақ, біз табамызда іздеп жүріп табам. Мен өз басым табам. Бірақ енді сіз сияқты сүрелердің қуыс-қуысында тұрады. Онда мен іздеп жүріп аламын, мысалы. Өзіміздің ауылда сол бағамен болса, мысалы, бізге өте жақсы болар еді. Жақсы. Менің ойымша, біздің хабарымызды тек қана қыз-келіншектер ғана көрмейді. Біздің хабарымызды керекті органдардың барлығы көреді. Оңтүстік Қазақстан облысының әкімшілігіне шын айтқанда, бұл енді сіздің айтып отырған ренішіңіз. Бізге дер кезінде іскер азаматтарына ренішіңіз. Дер кезінде бізге сол тауарлар жетсе екен деген өтінішіңіз бар. Менің ойымша, ол кісілер сізбен қоса айтқан осы өтінішімізді еститін шығар деген ойдамыз. Соның несімен? Қайсы май? Енді әлі анықтай алмай жатқан сияқты, ұрысып жатқан сияқты бір-бірімен, келіспей жатқан сияқты бір-бірімен, бір ортақ шешімге келе алмай жатыр. Ал көрермен, сіздің де осы кезді пайдаланып, айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Көрермен. Алло. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Айта қойыңыз. Жақсы, шүкір. Ал сұрағыңыз? Сізді істеріңізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Мен қойын деген сұрағым, мен осы өзімді бизнес ашқым келген еді. Және сұрайын деген қалай, қандай кеңестер бере алады екен жаңағы кісілер. Сіз жасыңыз нешеде? Және қалай осы кісілер істерін қалай бастады екен? Жақсы, жасыңыз нешеде? 20-да. 20-да. Немен айналысқанды жақсы көресіз? Мен көбіне өзімнің жаңағы өзім өндірген емес, бір өзімнің алыпсатар болғым келеді. Фабрикпен айналсам, сол ойлағанмын өзіме офис ашқым келеді, бірақ ол үшін маған адамдар жазу керек деді да.
ал сол адамдар жинап қалай адамдарды өзіме тарта аламын соны білейін деген. Әзірге косметика сатумен айналысады екенсің, бірақ та оның өзі саған тәжірибе. Болашақта мен қазір оны қыздарымыздан сұраймын, жақсы ма? Қалай бастаған екен, яғни осы саламен ары қарай кететін болсаң, не істеуге болатынын келістік пе? Жақсы. Және қойын деген сұрағым. Күміс сырғаларды қай жерден алуға болады, қай қалаларда бар, қайдан? Біз қазір экранға қазір Амина Джевелстің яғни мекен жайын, инстаграм парақшасын барлығын береміз. Тапсырыс арқылы табуыңызға болады. Мінеке экранда жазып алыңыз, кіріп, сұрақтың бәрін сол жерде қоюыңызға болады. Жақсы, рахмет. Қыздар, не болып жатыр? Ұрсып жатсыздар ма? Не болып жатыр өзі? Базар, вокзал болып жатыр ғой. Зерттеп жатсыздар ма? Лаборатория. Жат апам бірісіп кетті, байқадыңыз ғой. Иіс арқылы анықтаудамыз майының қайсысы екен. Сок деп ішім алдым. Рабиға тіке ішім ба? Мен бірінші сүтті дедім да, сол ойладым мен мынау. Натуральный соктар шығар деп, мен біреуін алып қалсам. Май екен. Жүрегің зайым тұрған жоқ? Жоқ. Кішкене шығарсыз? Кішкене іштім ғой. Кішкентай ба? Жарайды. Әне біздің қызы осы ғой, сіздерге қарамасам. Қалжың ғой. Ал не істедік, болды ма? Маған мынаға қарай. Міне, осы үш өнім сіздердің ойларыңызша отандық өнім, дұрыс па? Ал қалай тексереміз енді? Бізде оның өте оп-оңай жолы бар. Әр тағамның астында белгі бар. Көріне ма? Ешқандай да белгі жоқ, бұл отандық өнім емес. Майға келейік. Мынаны біздің қыздарымыз отандық өнім дейді. Бұны да көрсетейін. Дұрыс емес, май да отандық емес. Құдай ау, қыздар, өтірік айттыңдар ғой сендер маған. Ірімшікке келейік. Ірімшікті дұрыс таптыңыздар. Ірімшік шынында да отандық өнім. Бәрекелді. Стоп, негізі ауыстырып бердім, негізінде мынау деймін. Сіздер вообще мынау деймін. Көріп ал, мынау деймін. Біз ана жерде балабақшада жүрген қыздар сияқтымыз бәріміз. Алдық қойдық дегенде. Енді дұрыс айттыңыздар. Негізі сіз мынау отандық. Майлығы да жаңағы сүттің сапасының майлығы да әрі есі жоқ, таза да? Жарайды. Сіздер мен алдамаңыздыршы, мен өздеріңіз айтыңыздар, мына үшеу дедіңіз бен сол үшеу көрсеттім. Түк етпейді. Мына екеуі отандық өнім болмай шықты, тек қана біздің қыз-келіншектер ірімшіктің отандық өнім екенін таба қойды. Демек үйде ірімшікті 100% сатып аласыздар деген сөз отандық өнім. Жүріңіздер, студияға өтейік, рахмет. Бұл сіздерді кішкене сынағанымыз еді. Жаңа бір көрерменіміз хабарласты. Ол қыздың әңгімесін тыңдамадыңыздар, өйткені сіздер сынды, я бастарыңыз қатып тұрған тұғын ол кезде сыннан өту үшін. 20-да косметика сатамын дейді, болашақта өзімнің бизнесім болғанын қалаймын дейді. Бір ауыз сөз көмек берсеңіздер, не істеуім керек дейді, неден бастайын дейді. Қалай көмек бере аламыз? Ол қазір алып сатарлықпен айналысуда. Былайша айтқанда дайын косметиканы ары қарай сату үстінде. Не істеймін дейді? Мен ойлаймын, егер ол дайын бренд болып тұрса, мысалы үшін кешірім сұраймын. Егер ол бренд болып тұрса, Мэри Кей, мэйби, кешіресіз. Мэйби, фаберлик. Я сол, оның дайын системасы бар, жүйесі, сатылу жүйесі, клиенттермен қалай жұмыс істеу жүйесі. Бұл жаңадан стартап үшін ол өте жақсы және тиімді жол. Тәжірибе жинап алуға? Тәжірибе жинау. Ақша жинауға? Я, және клиенттермен қалай сөйлесу керек, клиенттердің талғамдарын, және клиент нені талап етеді, соны түсіну үшін. Сұранысты зерттеу үшін. Иә. Өте жақсы. Басқа қандай кеңес береміз? Несе алу керек па, даму орнына бару керек па, қалай ойлайсыздар? Бұл қыз енді өзі жеке дара косметика шығарсам деген ойы жоқ сияқты әзірге. Ол косметиканы шығару үшін түсінікті ғой, ол қаншама ғылыми жұмыстар болу керек, ол тексерілу керек деген сияқты, оңай емес. Алып сатарлық қой бұл кісінікі. Әзірге дайын косметиканы алып сату үшін. Сатып жүр. Иә, сатып жүр. 20-дағы қыз ғой.
бизнесмен болам дейді, бизнесмен айналысам дейді. Түсінем, бірақ даму қорына барудың менің істеп атқан қазіргі кәсібіме ұқсас болып тұр. Мына кісілердің өзінің өндіріп атқан несі. Даму қоры көбіне, мен ондай сұрап білдім, көбіне өзіңнің кәсібіңді бір ашуға, бір көйлек, бір нәски бастап тіксеңде. Соларға көп қолдау болады. Жақсы. Ал радиоға па? Басында бірінен кейін бастау үшін қаражат керек сияқты. Қаражат керек. Біраз қаражат жинаған дұрыс. Ну, чтоб өзіне істеу үшін, да, өз пайданы өзіне алу үшін. Басында бірінші сол талап. Қаражат болу керек. Жақсы. Енді түрлі кеңестер айтылып жатыр ғой, Әсер ханым. Сосын ол ойласын, қалай ол сатады оны, интернет арқылы ма, дүкен бола ма. Меніңше, кредитке кірмей, косметика ол көп ақша оған керек емес, керек жоқ. Сондықтан аз нәрсені алып, қарасын, қай нәрсе сұрайды, қандай ұнайды, и солай сосын біліп алады, қандай алу керек. Болашақта өзінің маркасын ойлап табар, иә? Оңай емес. Біз ешкімді алдағымыз келмейді, бұл оңай емес. Өз шаруасы бар қыз-келіншектер осы жерде өз ісін әрі қарай дөңгелету оңай емес екенін айтып отыр. Ал бөтен біреудің ісінен тек қана ісінен проценті қосымша қаржы ғана демесе, басқа ол өзінің ісі болып саналмайтыны жасырын емес. Көрермен тұр желіде, тағы да тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Ал бүгін отандық өнімдерге біраз тоқталдық. Кім нені пайдаланатынын да білдік үйде. Айта қойыңыз. 55-31-80 байланыс телефонымыз. Сонымен қатар бүгінгі күннің сұрағына тағы да бір назар аударып қойсақ, иә? Бүгінгі күннің сұрағы, қазақстандық өнімді пайдаланасыз ба? Иә, кейбірін, 53 жауап. Жоқ, пайдаланып көрмеппін. 51 жауап. Ең төменгі жауап енді бағасы арзандарын. Көпшілік көрермен, демек, қазақстандық өнімді аса қатты пайдалана бермейді. Шын айтқан. Үйде нан қазақстандық. Дұрыс па? Отандық өнім. Сүт. Өзіміздікі. Иә, өзіміздікі. Ірімшік. Өзіміздікі. Май, сармай ше. Өзіміздікі. Өзіміздікі. Сармай өзіміздікі, иә? Ары қарай не керек? Мысалы, қыз отбасына. Көкөніс. Өзіміздікі. Өзіміздікі, Өзбекстанның ма? Өзбекстанның. А? Көбінесе Өзбекстан. Көбіне Өзбекстаннан келеді. Ары қарай жеміс-жидек. Қытайдан да келетіні бар. Жеміс-жидек өзіміздің қалай үйде? Түркиядан да келеді. Түркиядан келеді. Жеміс-жидек өз үйлеріңізбен айтыңыздар мысалы. Үйде жеміс-жидек қай жақтыңқы? Бізде енді базарға барған кезде ең бірінші айтып өзіміздің өнімі өзіміздікінен алайық деп апасы іздейсіздер алмай. Иә, шатасып кететін кезімізде болады, үйге кіріп жегенде уже байқайсың, ой мынау Қытайдың кекен ғой дейсіз ғой, иә? Уже білініп қалады. Киімге келейік. Киім кешек. Өзіміздікі ма? Қытай. Қытай? Түркия. Бішкек? Бішкек. Түркия. Киім кешек. Осы жерде отырған алтауымыздың өзіміз қазір соны айтып отырмыз. Мойындап, иә? Үстімізде киімнің ешқайсысы қазақстандық емес екен. Тек қана көрсетіңіз. Сізден басқа. Жоқ, менің көйлегім тек қазақстандық. Сіздің қазақстандық. Онда айтыңыз. Киіміңіздің барлығы қазақстандық дизайнерлардың. Барлығы емес, енді жарты 50% қазақстандық. Қазақстандық. Шамам келгенше, шамаңыз келгенше, иә? Баға жағынан ұтымды ма қазақстандық дизайнерлардың киімдері? Дизайнерге байланысты. Мысалы, менің досым осы көйлекті жасаған уақытта, мысалы, оның талғамы енді өте жақсы. Мен айттым, бұның бағасы сапасына тен. Сондықтан, мысалы үшін, егер ол матаны бәрін лайықтырып жасаса, онда бағасы мен үшін өте төмен. Себебі оның сапасы кәдімгі үлкен брендтермен тен. Жақсы. Былайша айтқанда, біз қазір осы жерден ұғып отқанымыз, үйдегі тұтыну тауарларының ішінде көбіне тағамдар отандық өнім екен.
қалған енді қазір біз жарнамаладық. Ойыншықтар бар екен біздің елімізде. Өзіміздің әшекейлердің барын, өзіміздің жастықтарға тысы Қазақстанда тігетінін, өзіміздің костюм шалбарлардың бар екен, бәрін жарнамаладық. Осыдан кейін басқа жұрт біліп жүретін болады. Біз арқылы тапса да, өздеріңіздің парақшаларыңызды бердік, парақшаларыңыз арқылы тапса да, бастысы әйтеуір 1% болса да біз үлесімізді қостық қой деп ойлаймын. Дұрыс па, келісесіздер ма? Отандық әрине өзіміздің қазақтың қыз келіншектері болсын, ұлдары болсын, адам шынайы, мысалға қазақтан мақал бар ғой, көз қорқақ қол батыр дейді. Адам ниет қылса, әрбір іске ұмытылса, соның төзіміне шыдаса, бәрі нәрсе жұмыс істеуге болады Қазақстанда. Бұрын кезде көлек тігу, көрпе тігу барлығы бар еді. Кейіннен Қытайдан келіп, шетелден келіп толып кетті. Қараса, шетелдікке бір әдемі шығады. Ал өзімізде соны жасаса Қазақстанда болады. Бәрекелді. Осы сөздеріңізден кейін ұққаным, шын айту керек, өзіміз сәл уақыт керек. Бақыт керек, бірақ шыдау керек. Елбасының биылғы жолдауында бірнеше басымдылықты отандық өнімді қолдауға арналды. Бұл бастама еліміздегі кәсіпкерлерге жаңа дем сыйлады, дейді сарапшы мамандар. Отандық өнімді қолдайық, кешкісін отандық сериал көрейік, отандық жаңалықтар тыңдайық 5:30-да. Әзірге отандық емес, ақ пен қараны көрейік. Рахмет.